Армысыздар, қадірменді көрермен, назарларыңызда қасиетті жұма күннің қорытынды жаңалықтары. Студияда мен Ерша Жаскелеңұлы, алдымен назарларыңызға бүгінгі жаңалықтар аңдатпасын ұсынамыз. 5 әлеуметтік бастама аясында қарастырылған 7% ипотекаға тек баспанасы жоқтар ғана қол жеткізе алады. Облыс басшысы Зеленов ауданында ауыл шаруашылығымен айналысатын мамандармен кездесті. Бұл туралы толығырақ мен Ажар Хамитова тарқатып беремін. Автокөлікпен адам қағып, ізін жасырмақ болды. Орал қаласында тәртіп сақшылары 10 жасар қыз баланы жол бойында қағып өткен жүргізушіні қолға түсірді. Жас жігіт оқиға орнынан қашып кетіп, автокөлігін қала сыртына жасырғаны анықталған болатын. Қазір адам қаққан жүргізуші қолға түскен, ол өзінің кінәсін мойындап отыр. Көзді ашып жұмғанша аяқ астынан тіркелген жол көлік оқиғасынан қатты қорыққан жас жүргізуші ізін жасырып қалалық тұрмыстық қалдықтар аймағына көлігін апарып тастаған екен. Полиция қызметкерлері кішкентай қызды қаққан кездегі азамат мінген көлікті бірге іздеуге шықты. Сұр түсті Лада Приора маркілі темір тұлпарды ұзақ іздеуге тура келді. Өйткені жүргізуші қай жерге тастап кеткенін білмей, бағыт бағдарды анықтай алмай дал болды. 4 мамыр күні сағат таңғы 7:15-те 102 пультіне хабар келіп түсті. Әбілхайыр хан даңғылы мен Циолковский көшесінің қиылысында жол көлік оқиғасы орын алып, бір адамның көлік астына түскендігі мәлім болды. Оқиға орнына келген кезде зардап шегушінің кім екендігі анықталды. Жедел іздестіру шараларының арқасында кінәлі жүргізуші алысқа ұзамай қолға түсіп, өзінің кінәсін мойындады. 22 жаса жүргізуші осы жағдайдан соң достарына хабар берген. Өзі Зеленов ауданының Бударин ауылының тумасы екен. Таңертең сағат 7:30 шамасында асығып жүріп, аларға сырықты мездерінен әдейі байқаусызда жас қызды түйіп кеттім. Светофордың қызыл шамын жанған байқамай қалды. Оның енді ата-анасынан бәріне кешірім сұраймын. Әдейі түйген жоғын. Осында қашып келіп, машинаны осы шөптердің арасында бір жерге тықтым, жасырдым. Дәрігерлердің айтуынша, зардап шеккен қыз бала ашық бас сүйек жарақатын алған. Бүгінде жағдайы өте ауыр көрінеді. Соған қарамастан, баланы отаға дайындап жатыр. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақыпбар, Александр Грабрев, ТДК Хрэйка, телеарнасы. Биылғы жылы өңірімізде 70-ке жуық арнайы жағалау жабдықталмақ. Бұл туралы төтенше жағдай департаментінің мамандары хабарлады. Облыс әкімінің ақпанда бекіткен қаулысына сәйкес, биылғы жылы жабдықталу тиіс жағалаулар барлық қауіпсіздік ережелерге сәйкес болуы қажет. Жағажайларға қандай талаптар қойылатыны туралы арна тілшілері баяндап берсін. Қазіргі таңда шаһарымыздың аумағында 4 жекеменшік және 1 коммуналдық жабдықталған жағалау қызмет жасауда. 5 жағалау қала тұрғындарына аздық ететін сөзсіз. Сол себепті оралдықтар мен шаһар қонақтары белгіленбеген жерде суға шомылуға мәжбүр. Осы олқылықтың орнын толтыру үшін атқарушы билік өкілдері жаңадан 65 жабдықталған жағалауды жасақтамақ. Жағалаудың жабдықталуы кәсіпкерлерге жүктеліп отыр. Арнайы белгіленген жағалаулар бірнеше талаптарға сәйкес болуы тиіс. Жағажайларды ашылу үшін, мысалға, суға түсетін жағажайды жеке болсын, коммуналдық жағажай болсын, ашуға бізде деген кемінде жаңағы 4 құтқарушы ретінде болу керек. Ол енді жағажайдың иесі, мысалы пляж деп айтамыз, орысша айтқанда соның иесі 4 адамды алып біздің өтінім беріп, жедел құтқару жасағының атына. Сол кісілерді алғашқы медициналық көмек көрсету дағдыларына, сосын адамдары суға батқан кезде жаңа көмек көрсету дағдыларына, медициналық көмек көрсету дағдыларына үйретеді. Үйреткеннен кейін сол кісілер жаңағы жағажайда жұмысқа тартылады. Сондай-ақ жағалау барлық медициналық құқық қорғау бөлімшелерімен жабдықталады. Мамандар су астын тазалап, тексеру қажет. Жабдықталатын жағалаулардың баршасы кәсіпкерлердің қолына өткеннен кейін ақылы болатыны бесенеден белгілі. Ал қала тұрғындары жабдықталған жағалау үшін қаржы төлеуге дайын ба? Бағасына байланысты ғой, егер қалтаға салмақ салмаса, ақша төлеуге болады. Пляжы чтоб купались, нет этого. Негізінде өзендердегі су жақсы, қазіргі таңда жағалаулар жабдықталмаған, суға түсетін орын жоқ. Жаңадан жабдықталатын жағалау қала аумағында және аудандарда орын тебет. Қазіргі таңда жағалаудың иелерін анықтау жұмыстары жүзеге асып жатыр. Бұл жұмыс суға түсу маусымы басталғанша аяқталуы тиіс. Ажар Хамитова, Айболат Жағыппар, Рустам Жұмашев, ТДК Хрэйк, телеарнасы. 7% ипотекаға үйі барлар қол жеткізе алмайды.
7-20-25 тұрғын үй бағдарламасы биылғы жылдың екінші жартысында іске қосылады. Ұлттық банк төрағасы Данияр Ақышев жаңа 7-20-25 ипотекалық бағдарламасы бойынша баспана алу үшін не істеу қажеттігін айтып берді. Баспаналы болуды армандап жүрген қазақстандықтар үшін 5 әлеуметтік бастаманың аясындағы 7-20-25 бағдарламасы екінші жартыжылдықта дайын болмақ. Бұл баспанаға қол жеткізу үшін не істеу керек? Азамат сатып алатын баспанасын таңдауы қажет. Астана, Алматы, Ақтау, Атырау қалаларында баспананың ең жоғары бағасы 25 миллион теңге, ал басқа өңірлерде 15 миллион теңге болады. Айта кету керек, бастапқы кезеңде бағдарлама аясында жаңа үйлерге ғана ипотека беріледі. 7% ипотекаға басында баспана жоқтар ғана қол жеткізе алады. Үшіншіден, кредит алу үшін азаматтың табысы болу керек. Төртіншіден, оның меншігінде баспанасы болмауға тиіс. Бұл талапты біз қазір егжей-тегжей қарастырып жатырмыз. Ұлттық банк осы ережелерді халыққа түсіндіріп, белсенді жұмыс істеуге бар күшін салады. 7% ипотека алу үшін бастапқы жарна баспана құнының 20% мөлшерінде болуы керек. Несие алу үшінің ай сайынғы төлемін азайту үшін оның мерзімі 10-15 емес 25 жылға дейін болады. Кем дегенде үй алам деген азаматтың ай сайынғы табысы 170 мың теңге болуы қажет. Бірақ қазақстандықтардың көпшілігінде мұндай қаражат жоқ. Сондықтан Нұр Отан партиясында өткен отырыста бастапқы жарнаны төлеу үшін азаматтардың зейнетақы қорындағы ақшасын пайдалану ұсынылған еді. Алайда бас банкер бұл мүмкін емес деп кесіп айтты. Жоқ, бұл жағдайда ұлттық банк бұл идеяны мүлдем қолдамайды. Азаматтар бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында жинап жатқан қаржы қазір олардың әлеуметтік мәселесін шешуге емес, зейнетке шыққаннан кейін мемлекет қабілетсіздігін қамтамасыз етуге арналған. Бізде қабылдаған зейнетақылық қамтамасыз ету тұжырымдамасы осындай. Біз бұл идеяны қолдамаймыз. Ешқандай ондай амал қарастырылмайды. Ал зейнетақы қорының 200 миллиард теңгесі банктерді қолдауға беріліп жатқаны мәлім. 7% ипотекалық несие беру үшін банктерден кредиттер сатып алатын оператор құрылып, ол баспана ипотекалық компаниясы деп аталмақ. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Өңір басшысы асыл тұқымды ірі қара малын өсіріп отырған және егін салу ісін қолға алған диқаншылармен кездесті. Кездесу барысында шаруалар қордаланған мәселелерін ортаға салды. Диқаншылармен ірі қара малды айналысып жүрген жандарды жер телімдерінің аздық етуін көтерді. Олар игерілмей жатқан жер телімдері бос жатыр дейді. Сондай-ақ кәсіпкерлер мемлекеттен берілетін субсидия мәселелерінде тілге тиек етті. Толығырақ келесі сюжетте. Бұл Нұрлан Карен Ульянварцев ауылында асыл тұқымды қазақтың ақбас сиырын өсіруді қолға алған кәсіпкер. Асыл тұқымды ақбас сиырды өсіретін азамат былтырға жала 21 миллион теңгедей мемлекеттің қолдауына ие болып, 5 адамды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Бүгінгі таңда ол 200 ірі қара малын өсірді. Биылғы жылдың аяғына дейін ол мал басын 400-ге жеткізуді жоспарлап отыр. Қандай қолдау керек, не көмек керек? Басқа шен жоқ, осылай бәрі өзіміз әлі осылай. Былай енді ел жоспар кеңейтетін болады. Жоспар кеңейтудің арқасында басқа дейін көтерілесіз. Мына 500 басқа дейін көтеріп аламыз, 200 ғой. Жылдың аяғына дейін 400-ге дейін көтерейін деп тұрмын. Енді план 500-ді айтпай ақ қояйын, 400-ге дейін көтерем. Сосын мына жақын жерде тағы бір откормочный салайын деп тұрмыз. Жеріңіз жетеді ғой. Жетеді. Дұрыс, откормочный салу. Откормочный салам. Мына бұқаларды откормочный салам. Жемшөп өзіңізден шығады ғой. 200 гектар, сосын биыл 134 гектар пашня алдық. 334 гектарға соған былтыр ячмень ектік, алдық, первый урожай ячмень. Биылда егін деп жатырмыз, уже екпен посеп басталады. Дұрыс. Сол фуражный зерно, чистый фуражный зерно. Жемшөбіңіз өзіңіз. Жемшөбіміз. Шөп шауып жатырмыз, косилкаларымыз бар, шөп шауамыз, рулондар бар, бәрі. Жем шауып жатырмыз, ячмень бар, қазір көресіңдер бәрі. Өңір басшысы асыл тұқымды ірі қара малын қарап болғаннан соң малшылармен жүздесті. Кездесуге келген шаруалар толғандырған мәселелерін ортаға салды. Қордаланған мәселелердің бірі ол жер телімдері. Кәсіпкерлер мал санының өсуіне байланысты жер телімдеріміз таршылық етеді дейді. Қазірдің өзінде жеріміз жетпейді. Кезіндегі енді кәдімгі ғалымдардың шығарғаны әрбір үлкен малға негізі 11 гектардан қазір жер қатынасы бөлімінде солай беріп жатыр ғой. Ары жазғанда 11 гектардан аспайды. Сосын 20% қосып перспектива развития деп мағай ағай деді ол сол. Сонда 20% аздап кішкене өсетінде ертең тағы да көбейтем дегенде сондайға болды. Қазіргі уақытта біздерді шаруа қожалықты не шектеп қойды. Қанша расымен былай бұрынғы әкімдерде болып қатынастым еді. Жер жетпейді. Былай тыңдайсыз, тыңдаймыз программа. Увеличить поголовье скота дейді. Программа ана, мынау оны көмектесіп жатқан ешкім жоқ. Сосын пашня де жетпейді. Ладно, пашнямен жем болса болады, но жайылыс керек. Мына келіп кездесіп ақылдасып, сонда дұрыс нәтиже болады. Өздеріңіз ойларыңызды тыңдап,
сосын енді ережелердің барлығы осы сіздер үшін жасалып отыр ғой. Мал шаруашылыққа жағдай жасау үшін, субсидия мемлекет қолдау үшін. Негізгі мемлекеттің бағыты сол, өздеріңізге қолдау көрсету. Әрине, бірақ кейбір мәселелерді туындап отады ғой. Соны бірге ақылдасып, соны ойланамыз. Бүгінгі айтқан сұрақтарыңыз бәрін өзіміздің қағазға түсіріп, сосын ауыл шаруашылығы министрлігімен сөйлесеміз. Өңірімізде егілетін дәнді дақылдардың 55% осы Зеленов ауданына тиесілі. Қазіргі таңда диқаншылардың басым көпшілігі егін салу жұмыстарын бастап та кеткен. Облыс көлемінде егіс науқаны басталды. Қазір дейтін басым шаруашылықта ылғалды жабу жұмыстары жүріп жатыр. Осыдан кейін егісті егу жұмыстары жалғасын табатын болады. Диқаншыларда игерілмей жатқан жер телімдері төңірегінде мәселелерін ортаға салды. Сондай-ақ егін шаруашылығын қолға алған жандарда биылғы жылы өзгеріске ұшырайтын мемлекеттік субсидия мәселесі де толғандырып жүрген көрінеді. Олар өткен жылдары мемлекеттен қандай қолдауға ие болатынымызды анық білетін едік дейді. Депутат говорит, в сентябре будет другой закон. Вот снова рассуждаем это вопрос, но этот закон... Ну, неиспользованные земли, я здесь с вами соглашусь, неиспользованные земли будем возвращать доход государства и будем давать тем, кто будет их осваивать. Вот. Другого не дано. Биылғы жылы облыс көлемінде 513 мың гектар жерге дәнді дақылдар салынбақ. Бұл көрсеткіш өткен жылдармен салыстырғанда 22 мың гектарға көп. Ажар Хамитова, Ербол Аманжан, Рустам Жумашев, ТДК «Рек» телеарнасы. Республикалық сыбайлас жемқорлықпен күрес мониторингтік тобы Орал қаласына табан тіреді. Қоғам қайраткерлерінен құралған топ мүшелері өңірге халықтың мемлекеттік қызмет алуы бойынша сауаттылығын арттырып, арыз өтініштерін тыңдауға арнайы келіпті. Мониторингтік топтың ең алғаш боп табан тіреген нысаны теректі май комбинаты. Қайта жаңғыртудан өткен өсімдік майын өндіретін зауытта қазір барлық техника заманауи талаптарға сай келеді. Жаңадан бу қазандығы орнатылып, шикізат дайындайтын, дәнді сығып тазартатын цехтар іске қосылды. Мұнда өсімдік майының екі түрі тазартылған, иіссіздендірілген, мұздатылған, оған қоса рафинатталмаған түрлері өндіріледі. Зауыт өнімдері де Батыс Қазақстан, Ақтөбе, Атырау облыстарына сатылуда. Біздегі технология Европа сай, Европадан шыққан, және 100% мына витамин, дәрумендер, минералдар сақталады. Қуаттылығы қазіргі модернизациядан кейін, жаңғыртудан кейін 150 тонна. Жеңісінен жалғасқан кесел жемқорлықпен күрес бүгінде қарқынды жүруде. Елімізде 2025 жылға дейінгі стратегия бекітіліп, оның аясында республикалық ақпараттық мониторинг топ құрылған болатын. Тұрақты жұмыс істейтін консультативті кеңесші орган ретінде құрылған топтың мақсаты шалғай елді мекендерді аралап, жергілікті халықпен кездесулер ұйымдастыру. Осылайша алыстағы ағайынның мәселесін анықтап, құзырлы мекемелерге жеткізу. Біздің өңір аталған топ табан тіреген 11-ші аймақ. Көптеген адамдардың денсаулық сақтау жер қатынастары, тағы да басқа әкімшіліктің маңайындағы көрсетілетін қызметке өздерін ұсыныс пікірлерін айтып жатыр. Алдағы уақытта осының барлығын біздер ескеріп, нақты кемшіліктерді көрген жағдайда бірден тиісті органдарға және басшыларға нақты тапсырмалар беріліп жатыр. Агенттік өкілдері әрқашан халықпен ашық диалог жүргізуге дайын екендігін айта келе, кез келген республика тұрғыны агенттік төрағасының Facebook және Telegram желілерінде жеке парақшасына тікелей байланыс орната алатындығын жеткізді. Қуанар Мұсағалиева, Мирболат Жагиппаров, Рустам Жумашев, ТДК «Рек» телеарнасы. Облыстық мамандандырылған экономикалық сотының қабырғасында сот шешімінің орындалмауын талқылау үшін арнайы дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Сала мамандары сот шешімінің орындалмауының басты себептерін атады. Бірінші сатыда борышкердің мемлекет қарызын өтеу үшін мүлкі болмайтын көрінеді. Сот үкімін кесетін судьялар сот шешімінің орындалмауынан мемлекеттің қазынасына кері қайтарылатын қаражаттың саны азайып отыр дейді. Мәселен, өткен 2017 жылы сот шешімі бойынша қазына кері қайтарылуы тиіс қаражаттың 58 миллион теңгесі әлі де болса орындалмапты. Сала мамандары аталмыш оқылықты шешу үшін барлық құқық қорғау органдары бірлесе жұмыс жасау қажет деген пікірін ортаға салды. Біз 2003 жылдан бастап 2017 жылға шейін анализ жасадық. Мысалға 2003 жылы 314483 теңгеге сомаға орындалмаса, 2017 жылы 50 516588 теңгеге орындалмай тұр сот шешімдері. Әдеп жөндегі кеңестің кезекті отырысы болып өтті.
Жиын барысында Теректі ауданына қарасты Подстепный ауылдық округі, Зеленов ауданы Мичурин ауылдық округі және Касталов ауданының Жалпақтал ауылы мен облыстық еңбек инспекциясының басқармасының қызметтерінде сыбайлас жемқорлыққа жол бермеу мен оны болдырмау мақсатында жүргізілген талдаулар баяндалған болатын. Әдеп жөніндегі кеңес аталмыш сауал бойынша әкімдік қызметкерлері мен басқарма басшыларына сыбайлас жемқорлықты болдырмау үшін жұмыстарды күшейтуге байланысты ұсыныстарды алға тартты. Әдеп жөніндегі кеңестің кезекті отырысы күн тәртібіне бұл мәселе енгізілді. Әріптестер, сіздер қолдарыңызда бар. Басқа ұсыныстар болсатын бар ма? Жоқ болса, жұмысымызды бастайық. Қадірменді ағайын, назарларыңызға өзге де қысқаша жаңалықтар топтамасын ұсынамыз. Арнамызбен бірге болыңыздар. Алматыда букмекерлік кеңсеге шабуыл жасаған күдіктілердің бірі ұсталды деп хабарлайды Tengrinews.kz тілшісі. Бұл туралы Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің ресми өкілі Алмас Сәдубаев брифинг барысында мәлімдеді. Бетперде киген екі адам ғимаратқа баса көктеп кірген, кассирді тапаншамен қорқытып 1 миллион теңгеден аса қаражатты иемденіп кеткен деді Ішкі істер министрлігінің ресми өкілі. Шабуыл жасаған екінші күдікті іздестіріліп жатыр. Ұрланған қаражат тәркіленді. Алматыда 250 миллион теңгені қолды етті деген күдікпен нөмір 4-ші аурухананың есепшілерінің үстінен қылмыстық іс қозғалды деп хабарлайды Қазақпарат тілшісі. Қалалық соттың баспасөз қызметі хабарлағандай, Түрксіб аудандық сотына нөмір 4-ші аурухананың бухгалтериясындағы ақша жымқыру дерегіне байланысты іс түсті. Аталған қылмыстық іс прокурорлық тексерулердің нәтижесінде қозғалған. Ауруханада жүргізілген ревизия барысында 250 миллион теңгенің ұрланғаны анықталды. Қаржы 2014, 2015, 2016 жылдары жымқырылған. Мемлекет қаржысын жымқырды деген күдікпен аурухананың үш есепшісі заң алдында жауап беруде. Түрксіб аудандық соты үш күдіктіні кепілмен босату туралы бұлтартпау жарасын қабылдады. Негізгі сот отырысы 15 мамырда басталатын болады. Бірыңғай ұлттық зейнетақы қорындағы 200 миллиард теңгені облигация түрінде банктерге салу бағдарламасы іске қосылады. Ұлттық банк төрағасы Данияр Ақышев Сенаттағы парламенттік тыңдауда осылай деді. Бас банкердің айтуынша, ұлттық зейнетақы қорынан бұл қаражатты банктер мен кооперативті эмитенттерге беру туралы шешім қабылданған. Қаржыландыру облигацияларды 5 жыл мерзімге алу арқылы жүзеге асады. Қатерлерді төмендету мақсатында зейнетақы активтері шығарылған облигациялардың 50%-дан жоғары емес көлемінде ғана инвестицияланбақ. Бүгін парламентте Қазақстан экономикасын дамытудағы банк секторының ролі тақырыбында парламенттік тыңдау өтті. Ұлттық банк екінші деңгейлі банктерді зейнетақы қоры есебінен сауықтандырмақ. Қордан 200 миллиард теңге банктерге беріледі. Ұлттық банк төрағасы Данияр Ақышев бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы 200 миллиард теңге банктердің құнды қағаздарына инвестицияланады дейді. Ұлттық банк 2018 жылы бағалы қағаздар бағдарламасын іске қосуды жоспарлап отыр. Бас банкер бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының қаражаты барынша қорғалатынын айтып ақталды. Фактически банки могут осуществлять операции по выводу активов. Бұл жерде айта кететін бір жайт. Жабық негізде банктерге зейнетақы қорының ақшасы бөлінген тәжірибені қалпына келтірейін деп отырған жоқпыз. Біз нарық шарттарымен, нарық ставкаларымен инвестициялауды көздеп отырмыз. Банктердің құнды қағаздарымен 5 жылға дейін сатып аламыз. Бірақ зейнетақы қаржысын қорғау үшін бағалы қағаздардың әрбір шығарылымының 50%-дан артық емес мөлшеріндегі қаражат инвестицияланатын болады. Яғни банк бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының ақшасына келмес бұрын нарықтан қаражат тарта алатынын дәлелдеуі тиіс. Бұл банктің эмитент қаупін тек зейнетақы қорын көтермеу үшін жасалып отыр. Мемлекет басшысы да бұған дейін проблемалы банктердің акционерлерін сынға алғанды, тіпті банктерді қолдауды азайтуды да айтқан еді. Мәжілісмен Өксікбаев мемлекет тарапынан екінші деңгейлі банктерге қаржы бөлу тоқтату керек деген пікірде. Депутаттың айтуынша банктер салымшылардың ақшасын қолды қылып отыр. Ол байып қана қоймай, ол ақшаны ұрлап та жатыр. Шетелге алып кетіп жатыр. Сол банкрот болып отқан банктер ол тегіннен тегін банкрот болған жоқ. Сол активтерін шетелге шығарып, сол жақтан қалталарына салып алды. Ал мына жақтағы сол банктің салушылары зиян шегіп отыр. Осы салушылардың ішінде мемлекет те бар. Жеке тұлғалар да бар. Соларды қанға қақсатып ақшаларын талап ұрлап алып кетті. Енді солардан сұрауымыз керек. Әзірге қазақстандықтардың тырнақтап жинап жатқан зейнетақы қорындағы қаржысын алатын банктердің тізімі бекітілмеген. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК қыркүйек телеарнасы Астанадан. Жеңіс мерекесі мен отан қорғаушылар күніне орай сұм соғыста арпалысқан ардагерлердің еңбегі еленіп марапатталды.
Тағылымды шараға соғыс ардагерлері мен жастар қатынасты. Салтанатты шара соғыс шебінде жаумен арпалысқан жандардың ерлігі баяндалды. Толығырақ келесі сюжетте. Ұлы Отан соғысы жылдарында жаумен ерлікпен күрескен жандардың ерлігі бүгінгі ұрпаққа үлгі. Жауынгерлер соғыс шебінде қасыққаны қалғанша жаумен арпалысып жеңісті қолдан бермеді. Бүгінгі таңда ерлігі барша адамзатқа үлгі болатын жандардың қатары жыл санап сиреп барады. Қазақстан халқы ассамблеясының өкілдері облыс аумағында өмір сүретін ардагерлерді құттықтап марапаттады. Бүгінгі өтіп отқан қамқорлық аясында концерт осымыз тағы да біз ардагерлерімізге басымыз дейіп, олардың ерен еңбегіне басымыз дейіп, оларға дендеріне саулық тілеп, осы арамызда жарқырап жүре берсін деген тілекпен бүгін жиналып отырық. Бұл ретінде үлкен жұмыс. Қазіргі кезде жастардың арасында осы Отан соғысының негізгі ерлігін көрсете білу біздің негізгі мақсаттарымыздың бірі. Жиында сөз алған Ұлы Отан соғысының ардагері Хамза Абдрахманов соғыс жылдарын есіне түсірді. Ол соғыс қимылдары жайында баяндап, жауынгерлердің ерлігін тілге тиек етті. Ардагер сөз соңында барша қазақстандықтарды жеңістің 73 жылдығымен құттықтады. Жерлестер, ең алдымен сізді бүгін келе жатқан ұлы мейраммен, Ұлы Отан соғысының 73 жылдық жеңісімен және келе жатқан біздің ұлттық мейрамымыз Отан қорғаушыларының күнімен құттықтауға рұқсат етіңіз. Ардагерлердің ерлігі мен батырлығы баяндалған шара жас өнерпаздар даярлаған концертке ұласты. Ажар Хамитова, Ербол Аманшин, Рустам Жұмашев, ТДК Ақ-2 телеарнасы. Сегіз қырлы бір сырлы талант, шежіреші ғалым профессор Ахметов Ким Ғұсманұлының дүние салғанына бүгін 8 жыл толып отыр. Саналы ғұмырын ғылымның дамуына арнап, ауыл шаруашылығы саласына өлшеусіз үлес қосқан Ким Ғұсманұлы соңғы жылдарында өңірдің тарихи ақтандықтарын тірілтумен айналысып, халықтың ұмыт бола бастаған рулық шежіресін жинаудан да шаршаған емес. 80 жылдық ғұмырында ғылымның бірнеше саласында көптеген кітаптар жазып, артында қалған ұрпаққа қаншама рухани азық қалдырды. Өзі өлсе де артында сөзі қалған ғалым туралы толығырақ келесі сюжетте. 1930 жылы Шымпит ауылында дүниеге келген Ким Ғұсманұлы жасынан оқу білімге құштар болып, 1948 жылы Мәскеудегі атақты Тимирязев атындағы ауыл шаруашылығы академиясына оқуға түсіп, оны 53 жылы бітіріп шығады. Содан бері колхоз басшысынан бастап Жәнібек аудандық атқару кеңесі комитет төрағасына дейін көтерілген азамат 67 жылдан бастап бір жола білім беру ғылым саласына назар аударып, өмірінің соңына дейін біраз еңбектер жазып, үздік шәкірттер дайындады. Ол кісі жаңашыл адам болды. Осы бір талай жасқа келгенде қарамастан біздер енді тәуелсіздік алғасын жерде нарыққа көшкеннен кейін жаңа пәндер ашылды ғой. Сол жаңа пәндерді бірден игеріп кетті. Мінекей деканымыз тұр, айтады менеджмент теориясы туралы, менеджмент негіздері туралы алғашқы осы республикада оқулықтарды жазған сол кісі болды. Өмірінің соңғы 40 жылын арнаған Жәңгір хан атындағы қабырғалы білім ордасынан жақында Ким Ғұсманұлы Ахметов атындағы дәрісхана ашылып, ғалымның еңбектері студенттер мен оқушыларға оқытылып, кеңінен насихатталуда. Профессор Ким Ғұсманұлы туралы көп айтуға болады. Ол кісінің ғылыми еңбегі, жастар тәрбиелеудегі оқу әдістемелік жұмыстары, сол кезеңдегі кеңес одағы жаңа егемендік алған кездегі менеджмент негіздерін орыс қазақ тілдерінде ең бірінші ол Ким Ғұсманұлы дайындап шықты. Және ол кітапты қазіргі таңда тек қана бізде емес, жалпы барлық ТМД елдерінде пайдаланып жүр деп айта аламыз. Ауыл шаруашылығы саласына өлшеусіз үлес қосқан Ким Ғұсманұлы ақсақал жасына шыққасын рулық шежірелер жинауға ден қойып, өңір өлке тарихында үндете зерттеді. Тектармақ деген нені бөлімде Ким Ғұсманұлы жан жақты зерттеген. Сосында кіші жүздің көптеген рулардың жаңағы арғы тамырын терең бойлап зерттеп, ұрпақтан ұрпаққа жалғастығын тауып, қазіргі мынау рухани жаңғыруға өз заманында жұрттан бұрын да үлес қосып кеткен ғалым, ұстаз, аға деп айтуға толық хақымыз бар. Шежіреші ғалым өмірлік жары Беғайша Қалиқызымен 50 жылдан астам тату тәтті жанұя болып, 3 ұл 1 қыз тәрбиелеп өсірді. Өмірі тек қана еңбекпенен, ол үй шаруасы, бала шаға дегеннен несі жоқ, тек қана сол қызметпенен өтті. Кете кеткенше бірнеше жабармай кетті, жұмыстан кетпейтін еді.
Президенттің 2002 жылы жарлығымен ғалым Ким Ғосманұлына Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері атағы беріліп, Жаңақала және Сырма аудандарының да құрметті азаматы атанды. Өмірінің өзі үлгімен өнегеге толы азаматтың артында халқына рухани мұра боларлық бірнеше кітаптар мен шәкірттері қалды. Жандос Хамза, Нұрлан Қонаш, Басылбек Әбікенов, ТДК ақ телеарнасы. Отан қорғау абыройлы міндет. Отан қорғаушылар күніне орай бүгін абыройлы еңбек еткен ішкі істер орган қызметкерлері министрліктің марапатына ие болды. Салтанатты шара соңы мерекелік концертке ұласты. Толығырақ алдағы сюжетте. Қазақстан Республикасының көк байрағы салтанатты түрде залға кіргізіліп, шара әнұранмен басталды. Бейбіт күнде қоғам тыныштығын сақтау жолында мерт болған тәртіп сақшылары бір минут үнсіздікпен еске алынып, үздік қызметкерлер ішкі істер министрлігінің марапаты мен төсбелгілеріне ие болды. Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігінің қоғамдық қауіпсіз тәртіп орнату белгісімен марапаттап жатыр. Бүгін сол күн өзіме бір күн ерекше күн. Ішкі істер министрінің марапаттауына сай бүгін өтіп отырған отан қорғаушылар күнімен, келе тұрған жеңіс күнімен бәрі өзінің әріптестерімді құттықтай отырып, денсаулық, қажымас қайрат жұмыстарында тек жетістіктер, үлкен жетістіктерге жетуге тілектеспін. Всех поздравляю с днем сотрудничества. Мен 2015 жылдан бастап патрульдік полиция батальонында жұмыс жасап келемін. Бүгін министрліктің грамотасына ие болып жатырмын. Ол үшін айтар алғысым шексіз. Қоғамдық тәртіпті сақтау, жолдағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету бағытында көптеген жағдайларға куәгер болып жатамыз. Әрине, біздің мойнымызға артылған жүк үлкен. Барлық әріптестерімді мерекемен құттықтаймын. Отан қорғаушылар күні мен жеңіс күніне арналған шара барысында ішкі істер органының 354 қызметкері ынталандырылды. Біздің әскеріміз ұланғайыр даламыздың әрбір қадам жерін қапсыз қорғауға қабілетті. Біз бабалардың ерлік жолын қастерлеп, елдік жолын жалғаған ұрпақпыз. Қанымызға сіңген қастерлі борышты антына адал ерлеріміз қазір де абыройлы атқаруда. Ер азамат үшін туған жердің тұтастығын, туған елдің тыныштығын күзетуден асқан абырой жоқ. Сіздердің қызметтеріңіз ел тәуелсіздігінің және халқымыздың болашаққа сенімінің кепілі болып есептеледі. Салтанатты жиын соңы мерекелік концертке ұласты. Мира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында ұлы жеңістің 73 жылдығы және Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің құрылғанына 26 жыл толуы аталып өтілуде. Жастарды патриоттық рухқа тәрбиелеу мақсатында бүгін оқушылар арасында әскери спорттық шеру өтті. Шеруге қаладағы 49 мектептің оқушылары қатысып, салтанатты түрде сап түседі. Шеруде оқушылардың алғашқы әскери дайындық пәні бойынша білікті арттыру сыналып, патриоттық рухқа тәрбиелеу, әскери спорттық мерекенің мәнін ұғындыру мақсат тұтылды. Жыл сайын дәстүр бойынша өтетін шараға әскери киім киген ұлдар да қыздар да қатысып, сапқа тұрып адымдады. Шеру білім басқармасы мен ардагерлер одағының бірлесуімен ұйымдастырылып отыр. Бұл оқушылар өздерін салтанатты шерумен жүру дағдыландыру, яғни олардың өздерін рухтарын көтеру, сонымен қатар мына батыр аталарымызды еске алып, солардың ерлік дәстүрін бейбіт өмірде жалғастыру, яғни әскер қатарына дайындау. Әскери шеру оқушылар үшін өздерін отан қорғаушы ретінде сезінуге мүмкіндік береді. Ер балалар әскер қатарына дайындықты мектеп қабырғасынан бастайды. Первую очередь защитить. Балалар біріншіден өз үйін, өз отбасының өз көшесін, тәуелсіздігін, елін қорғауға тәрбиеленуі тиіс. Олар мен біздер отанды қорғау басты міндет деген тақырыпта 4200 сағат идеологиялық жұмыстар жүргізген болатынбыз. Шеруге қаладағы 49 мектептің команда бойынша оқушылары қатысты. Мира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Қадірмен дағайын, осымен бүгінге түскен жаңалықтар легі тәмамдалды. Қаперлеріңізге сала кетейін, біздің жаңалықтарымызды әрдайымда www.tdk42.kz сайтынан, немесе YouTube, Facebook және Instagram желілерінен толықтай біле аласыздар. Айтарыңмен мыс салмақты, ұрпағымыз сауатты болғай. Тек жақсы жаңалықтарды жүздескенше аман сау болайық. Ауа райының демеушесі Дом жалюзи дүкені. Дом жалюзи, біз сіздің терезеңіздің көркін келтіреміз. Мекен жайымыз Орал қаласы Евразия даңғылы 87, қалалық әскери комиссариатқа қарама қарсы. Телефон 8 71 12 26 94 42.
және көлденең жалюзиді, ролпердейлерді, мультифактуралы жалюзиді, бамбуктан немесе ағаштан жасалған көлденең жалюзиді, фото жалюзиді, фотобаспамен сюжеттік жалюзиді сатамыз және орнатамыз. Керметөбелерді сатамыз және орнатамыз. Күңгірт керметөбелер, сәтен және жылтыр керметөбелер, фотобаспасы бар төбелер, төсемнің ені 5,5 метрге дейін.